Бауырларым, қарындастарым, хабардар боларсыз. Рамазан айының соңғы 10 түнінің бірінде 1000 айдан артық бір түн бар, білесіз бе? 83 жыл 4 ай бойы құлшылық жасағаннан артық бір түн. Сіз сол түнді өткізіп алмай, джекпотқа, үлкен табысқа жетуіңізді қалаймын. Елестетіңізші, субханалла, егер сізге біреу тау болып үйілген алтын тиындарды шамаң келгенше күрекпен жинап ал, 10 минут беремін десе, әрбір минутта миллиондаған ақша жинайсыз. Субханалла, әр түнде 5000 теңге немесе 2000 теңгеден садақа беріп отырыңыз. Рамазан айының соңғы 10 түнінде. Сол түндердің бірі нысанға дәл тиіп, 83 жыл 4 айға көбейеді. Яғни 83 жыл 4 ай бойы үзбей садақа бергеннің сауабын аласыз. Әр түнде 10 мыңнан, 20 мыңнан шамаңыз келсе көбірек садақа беріңіз. Сауабын келесі өмірде алыңыз.